Как меня слышно, видно, бір айтып жіберсеңіздер. Сразу көп ұзамай, сразу кірісейік проработкаға. Если что, в конце отвечу на ваши вопросы, қалватса. А вообще вы сейчас мне скажите, пожалуйста, маған жауап беріңіздерші, как вы себя чувствуете вообще, вот эта ситуация в стране, как она на вас повлияла? Осы жағдай сіздерге қаншалықты әсер етті, соны бір айтып жіберсеңіздер. И мысалы маған лично ешқандай бір физически да басқа да вред келген жоқ. Альхамдулиллах, я провела вот этот вот локдаун, да, вот этот период в Алмате максимально комфортно, как это можно было в этих условиях. У меня дома было тепло, вкусно, дети при мне, все было хорошо, нас не коснулось. Вот я сейчас сижу в офисе тоже все танышполды, хотя буквально все вокруг офиса разгромили, разнесли, именно біздің офис қалған, Аллах тағала олардың көздерін жауып қойған сияқты. Бізге именно нақты ешқандай зиян, даже бір царапинаға дейін тимеген, альхамдулиллах. Лично я перенесла все это очень максимально комфортно, но мен лично өзім сезгенім, все-таки есть такое понятие коллективное бессознательное. Табыс азайғандай дейді. Есть такое понятие коллективное бессознательное, даже когда ты не хочешь во что-то верить, если все в это верят, то ты не можешь от этого одан бөлек қала алмайсың. Невозможно засунуть голову в песок и сказать, я здесь не вижу ничего. И, соответственно, көп адамның паникасын көрген кезде у меня тоже внутри бір какой-то қорқыныш, тревожность, тағы бірдеңе ояна бастады. Но я знаю, как это гасить. Поэтому я, не то что гасить, а как с этим работать. И я быстро-быстро прорабатывала вот это, но қаланы жүрген сайын, адамдардың әңгімесін естіген сайын, соцсетте неше түрлі новостилар шыққанды оқыған сайын, мне было так беспонтово, и начало странным образом болеть вот легкие, іштен прям мне стало тяжело дышать. И мен осы запроспен Қазақстанда емес, басқа елдегі психологқа обратилась. И она мне сказала, что действительно невозможно сидеть, а у меня все хорошо, меня это не коснулось и не коснется, просто бүйтіп көзіңді, құлағыңды, мұрныңды жауып отыруға невозможно. И все-таки эта ситуация все равно нас всех касается. Она всех нас касается, и нам нужно это принять. Поэтому мен осы тревожность эфирін сіздерге жасайын деп шештім. Вы мне не пишете, как у вас прошло, как вы себя чувствуете после вот этих событий. Кішкене обратная связь берсеңіздер. У меня есть несколько вариантов проработок. Сейчас мен уже сіздердің запростарыңызға қарай соған бейімделемін деп отырмын. Повлияло на личную жизнь. Кто-то сказал на доход. Так. Еще на что повлияло? В целом спокойно, максимально спокойно. Жұмысты сағынып қалдым. Араңызда панические состояния, плохо, жаңағы табысым енді не болады, ертеңгі күнім не болады деп уайымдап қорыққандар бар ма? Менде де солай дым жемей қорқыныш дейді. Білмеймін, мен депрессияға түсіп кеткен сияқтымын үйде жатып дейді. Басында была злость на мародеров. Муж на работе, усиление, так как он сотрудник. Злость на полицию. Злость. Мен өзімде негіз тревожность бар, сол кішкене балама әсер ете ма деп уайымдаймын. Менде қорқыныш болды, ертең не болады, қымбатшылық бола ма деп. Менің күйеуім жолда болған пойызбен Семеймен қайтып келе жатқанда
3 күн сет жоқ, жазбайды, соқпайды дейді. Артында жақсылық болсын дедім. Президентімізге сендім. Бар болды, соғыс басталып кеткен сияқты. Я вообще избегаю этой темы, но мне хочется знать правду и еще чувство ужасной несправедливости. Согласна, Айнур, я была такая же, как вы. Я хотела избегать этой темы, но ее избегать невозможно. Наше тело очень сильно на это реагирует. Ковид-тан страшно, скоро уже рожать, а я болею ОРВИ, жду результата, ПЦР, плачу без конца. Ешқандай реакция болмады. Вообще ештеңе ойламадым. Хорошо. Если не было реакции, если ничего ойламадыңыз, то вы можете қазір эту практику использовать просто для какой-то своего тревожного состояния. Басқа нәрсе, мысалы, родыды уайымдасаңыз, или там басқа нәрсені там күйеуіңізді уайымдап жүрген болсаңыз, вы можете просто на общее состояние, да, на общий тонус принять эту практику. Так вот, давайте онда бастайық. Почувствуйте вот это состояние тревоги. Тревога или страх. И сіздің денеңізде сол қалай әсер етеді денеңізге. Мысалы, жүрегім қатты соға бастайды, қолым дірілдей бастайды, там, аяғым әлсіз болып қалады, деген сияқты. Почувствуйте в своем теле вот этот страх или тревогу и прям расскажите, как оно на вас влияет. Давит в груди. У меня, например, я когда вздыхала, у меня легкие начинали болеть, өзінен өзі. Хорошо. Как у вас в теле выражается тревога? У каждого она по-разному. Кто-то бүйтіп прям үстіне адамды бүйтіп төбелескісі кеп дайын болып тұрады. Кто-то наоборот тырысып бүйтіп бүрісіп қалады, маған ешкім тиіспесе екен деп. Нет, не митингке. На вашу тревожность денеңізде қандай не денеңізде қандай реакция болып жатыр? Кеудем қысылады, жүрегім тез соғып кетті, өкпе ауырады, зажатость, жүрек тарсылдайды, ауа жетпейді, тығылып қалғым келеді. Екі иығымда жүк тұрғандай. Так. Хорошо. И я сейчас, давайте так договоримся, даю вам 15 секунд на то, чтобы ты только 15 секунд почувствовала вот это чувство. 15 секунд ғана. 15 уши закладывать, дем жетпейді, да. 15 секунд ты чувствуешь вот это чувство тревоги. 15 секунд. Я говорю стоп, тоқтатамыз, хорошо? На счет 3 начинаем. 1, 2, 3. Все, чувствую тревогу. Всего лишь 15 секунд. Стоп. Терең демал. Жібер. Так. Терең. Еще раз вдох. Выдох. Теперь даю тебе 30 секунд на то, чтобы ты еще раз почувствовала вот эту тревогу. Не бойся этого чувства. 30 секунд всего лишь. 30 секунд. Сен осы сезімді тревоганы сезесің. Хорошо? На счет 3. 1, 2, 3. Поехали. 30 секунд. Көзіңді жұм. Стоп. Терең демал. Вдох, выдох. Еще раз терең демал. Вдох, выдох. И теперь я даю тебе ровно минуту.
минуту для того, чтобы еще раз почувствовать этот страх и эту тревогу. Ровно минуту ты начинаешь и чувствуешь, не отвлекаясь ни на что. Ровно минуту. 1, 2, 3. Поехали. Ровно минуту тебе тревожно, тебе страшно. Твой мозг начинает рисовать разные картинки, ужасные. Молча принимай. Молча проживай. Угу. Стоп. Терең демал. Молодец. И сейчас я снова даю тебе 30 секунд. 30 секунд, чтобы ты опять почувствовала этот страх, эту тревогу и этот страх. 30 секунд. Терең демал, вдох, выдох и 1, 2, 3. Начинаем. Стоп. Терең демал. И последний рывок. Я знаю, что многим уже стало легче. Последний, самый последний рывок, последние 15 секунд я тебе даю и еще раз контрольно почувствовать эту тревогу. 1, 2, 3. Последние 15 секунд. Давай, последний. Вот прям ішіңде не барып қалған болса, самые остатки эмоций просто құспыста, грубо говоря. Вот прям дожми себя. Стоп. Вдох, выдох. Как вы сейчас себя чувствуете? Сонайтын сдашь, пожалуйста. Есіне берем, көзімнен жас шығып дейді. Угу. Кто выполнял со мной упражнение? Как вы сейчас себя чувствуете? Жас келді. Жылауға болады. Можете поплакать. Спать хочу. Хорошо. Это значит, вас отпустило и тело расслабило. Намного легче. Классно. Спать хочу. Угу. Соңында өте аз қорқыныш болды. Көзіме жас келді. Денем ысып кеткендей. Просто так отырдым. Спать хочу. Мне было очень холодно. Ондай сценарийді елестетем деп те ойламаппын. Без изменений сияқты. Хорошо. Өкпе ауырып тұр. Иықтарымда жүк түскендей. На душе спокойно. Біріншісіне жыладым бірден. Өзіме жаным ашыды ма бір нәрсе. Сердцебиение участилось. Эфир сақталады. Расслабило тело. Уже не хочу чувствовать, хочу спокойствие. Классно. Вот это мы сейчас с вами вот так вот дозами, маленькими дозами прожили эту эмоцию. Что такое вообще эмоции для нашего тела, да? Смотрите, тревога и страх қашан пайда болады, когда адамның ішінде есть андай незнание, что это такое, білмеген кезде. И когда ты не знаешь, вот адам кіріп келсе, что делать?
и ты не знаешь в темноте, да, қараңғыда не бар екенін, сен не күтетінін білмейсің, сол үшін сен содан қорқасың. И жалпы біздің денемізде вот эта тревога и страх, он начинается тогда, когда мы не знаем, что будет. И мы сейчас просто зашли в этот страх, вы все время этого страха избегали. Ну, то есть тревожность появляется тогда, когда вот эта вот непрожитая какая-то эмоция. Допустим, у вас есть мысли, а если вдруг муж умрет, а если вдруг папа умрет, а если вдруг я умру, а если дети, да, что-то случится. И у вас есть вот этот страх, он не прожитый. И когда этот страх не прожитый, он начинает на вас давить с разных сторон, и ваша фантазия начинает рисовать самые страшные картинки. У меня это было как? Мен өзім лично не про себя я рисовала картинки, а, например, енем қазір үйде жалғыз ғой, ол шықса оны атып кетсе біз даже білмейміз деген сияқты. Енемді уайымдаймын, әке-шешемді уайымдаймын. Это называется проекция. Когда ты перестаешь думать о себе, ты начинаешь думать о других. То есть тебе страшно подумать, что с тобой что-то может случиться, или ты запрещаешь себе думать, что с тобой может что-то случиться, и ты начинаешь переживать за других. Мамама бүйтсеші, папама бүйтсеші, ініме сөйтсеші, күйеуіме, балаларыма деген сияқты, мы начинаем эту проекцию переводить на этих людей и начинаем бояться за них, потому что нам за себя бояться, как будто с одной стороны нельзя, стыдно, страшно, біреуді ойлау керек деген бір ойымыз бар ғой ішімізде, көбімізде. А кейбіреулерде, например, я себе как будто запрет поставила, со мной все будет хорошо, а с детьми, а с родителями, а с остальными, я же это все не контролирую, деген бір ой болды, поэтому у меня началась небольшая тревога, не сильная, небольшая. И вот, когда ты заходишь в эту тревогу, видишь, ты начинаешь чувствовать, 15 секунд почувствовала, страшно, но не сильно, 30 секунд почувствовала, страшно, но жить можно. Минуту ты прожила, да, это чувство, ты находишься минуту в этом чувстве, и ты такая, в принципе, нормально оказывается. И под конец начинает отпускать вот это чувство, потому что ты даже целую минуту в тревоге была, уже становится что-то такое знакомое, уже становится что-то такое нормальное. И потом уже полминуты и там 15 секунд, последний уже на убывание, да, это уже просто ты как будто к себе домой пришел, разделся, вышел, деген сияқты, уже становится гораздо легче. К страху привыкнуть невозможно. Страх — это біздің рептильный мозг дейді ғой, вот самый түбінде жатқан мозгтың несі функциясы. И в целом бояться — это нормально, переживать — это нормально. То, что сейчас с тобой происходит, да, твои страхи, переживания, какие-то фантазии, кошмары, там, страх, что что-то случится, это нормально. Но вот ты зайди туда, просто это нереально екен көресің, да? Например, табысыма не болады? Не болады табысыңа. То есть сен қазір табысты нан сатып тауып жүрген болсаң, кейін киім сатып табасың, или наоборот, киім сатып тауып жүрген болсаң, нан сатып табасың. Әйтеуір сен табыссыз қалмайсың. Что бы ни случилось, ты нужна. Ты в этом мире, сенің орның бар ма, сен ары қарай ақша табуды ойлап табасың. Сен ары қарай балаларыңның қауіпсіздігін ойлап табуға жол табасын, потому что ты живой человек. Ничто в этой жизни тебя не убьет. Ну, имеется в виду, если сама смерть не придет, тебя эмоционально ничто не убьет. Ты никогда не станешь хуже, тебе никогда не будет... Ну, то есть нет ничего, что человек басынан өткізе алмайтын, Аллах тағала оған бір жүк бермейді, ол өткізе алмайды деген сөз, значит өліп қалды деген сөз. Все, болды. Егер Аллах тағала сені өлтірмесе, ты всегда найдешь выход. И вот тут я вам хочу рассказать Юсуф пайғамбардың историясын. Юсуф пайғамбар басында есімде жоқ бір себептермен Аллах тағала оны кемеден адамдар лақтырып жібереді оны, ол суға түседі, и суда оны үлкен балық, по-моему, кит балығы жұтып қояды Юсуф пайғамбарды. Вы представляете, человек, да, пайғамбарымыз Юсуф пайғамбар находился внутри рыбы. Внутри рыбы. Это настолько безысходное состояние. Мало того, что сен жаңа кеме айдалаға жүзіп шықты. Юнус, Юнус, дұрыс, Дария, кешіріңізші, Юсуф деймін, Юнус.
То есть ол айдалаға кемемен жүзіп шықты, оны суға тастады, суда оны балық жұтты, и ол балықтың асқазанында, қарнында бүйтіп тырысып жатыпты, и ол сол жерде дұға еткен: Аллахым, пожалуйста, помоги мне, помоги, помоги, помоги деп. И представляете, насколько там безысходная ситуация? У него нет места, нет воздуха, он находится в самых ужасных условиях. Там уже балықтың ішіндегі вот этого желудочный сок шығып, оның денесін ашытып, уже переваривать ете бастады. Ішінде ауа да жоқ, үміт те жоқ, қолында даже оны бүйтіп балықтың қарнын жарып шығайын десе пышақ та жоқ. И қарнын жарып шықса да, ол балық, білесіңдер ма, 1000 метр төмен жерде жүзіп жүр. Юнус пайғамбар о жерден даже мына 1000 метр жоғары төбеге дейін шығуға ауа тапса да, ол төбеге шыққасын, ол андай берег жоқ, жер жоқ жақын жерде. Ең жақын жерге ол жүзіп жетем дегенше оны басқа балық жеп қояды, ол әлсіреп өліп қалады. То есть до такой степени безвыходная ситуация. Что он начинает делать? Он начинает доверять. Он начинает молиться Богу и говорить: все, я понял, я тебя понял, я расслабляюсь, я өзім физически ничего сделать не могу. Только Аллахом, если ты меня спасешь, деп денесін бостап, өзін бүйтіп андай мына жерін жібере салады. То есть вы балықтың қарнында 1000 метр тереңдікте, жерден там пәленбай километр алыста емессіздер. Вы находитесь дома, вы находитесь в безопасности. У вас аяқ-қолдарыңыз бар, көздеріңіз бар, миыңыз істеп тұр. Наша страна, с ней все будет хорошо. И, что бы с ней ни случилось, это будет во благо. Понимаете? Это все уже задумано и настолько гениальный план. То есть, не знаю, тут адамдардың несін айтып атқан жоқ, мен Аллахтың планын айтып атырмын, да? Юнус пайғамбар өзін бостайды, дұғасын етеді, и Аллах тағала жаңа балықтан құстырып, оны алып шығады, и ол аман қалады кейінше. То есть мы все находимся в не настолько ужасном, плачевном состоянии. Я хочу, чтобы вы это увидели. Просто ваш рептильный мозг настолько прям андай негативке ғана вот так вот заточен сейчас. Менің ақшам жоқ болады, менің үйім жоқ болады, біреу кіріп келеді, біреу мені өлтіріп кетеді, мен тамақсыз қалам, жұмыссыз қалам, байсыз қалам, там анасыз қалам. Қалмайсың. И даже қалсаң да, это не будет вот такой бешеной трагедией, так что ты умрешь. Понимаешь? Все будет хорошо. Все будет так, как должно быть. И ты сейчас должна расслабить свое тело. Не выходить вот этим негативпен. Вот, мен қазір енді там ақшам азаят, меня уволят, мені вот так вот, мені бүйтет, мені сөйтет деп, короче, андай, себя не накручивайте на негатив, понимаете? Вы негативными мыслями шынымен, мысалы, работодатель штатты сокращать етуді ойламаса, мысалы, сіз өстіп ойлап, а вдруг сократить деп, мысалы, ойыңызбен, мына работодатель шынымен сократить етейін бе екен, может, сол кезде кішкене жеңілдеп қалам деп ойлайды, понимаете? Вы на ровном месте, или именно сізді увольнять етті, орныңызға басқа адамды алады. Зачем вам это? Просто начинаете себе говорить, что все есть, все хорошо, все, что ты придумал себе в голове, вот здесь в страхах, этого не существует. И это никогда не произойдет, пока этого, пока ты сам к этому вот так вот не подведешь своими вот этими мыслями, своим вот этот бүйтіп шұқлап, тырнап, өзің сол нәрсеге, сол жараңды ашып алмасаң, все будет хорошо. Хорошо, сақтаймын, иншаллах. И хватит себе накручивать. Вы представляете, на самом деле денег әр адамның басына 8 миллиард адамға бүкіл әлемдегі ақшаны бөліп берсең, әр адам пәленбай $1000 алады екен. Вот я не помню точную цифру, но представляете, если все деньги мира разделить между всеми людьми одинаково, каждый человек получит по сколько-то $1000. То есть настолько много денег.
Ты эти деньги, если не в Казахстане заработаешь, ты их в Америке заработаешь. Если не в Америке заработаешь, в Киргизстане заработаешь. У тебя будут деньги, не переживай. Рахмет, рахмет. И если, допустим, да, ты боишься за мужа или за детей, на самом деле ты боишься за себя. В тот момент менің балам жоқ болып кетсе, да, өліп қалса, балаға бірдеңе болса, мен қалай өмір сүремін деп өзіңді ойлап тұрсың, да, на самом деле, понимаешь? Это твое эго через трансляцию на мужа, на детей тебя заставляет так думать. Моя бывшая начальница пугала нас тем, что нигде больше нет работы, и что мы умрем с голоду, если от нее уйдем. И что, умерли, да, Меруэрт? Вот. Жаңағыдай, осы мен проработка бердім ғой, проживайте, начинайте проживать свой страх, свою вот эту тревогу. Это очень просто. Я дала самую простую проработку для того, чтобы самый түсінбеймін деген адамдардың бәрі осыны жасай алсын деп самую простую проработку дала, но очень эффективную, очень помогает.